сәлеметсіңдер ме бірінші сынып оқушылары бүгін өздеріңмен математика сабағында кездескеніме қуаныштымын бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көлем өлшеу және салыстыру бүгінгі сабақта сен заттардың көлемін анықтауды және салыстыруды салыстыру нәтижесін артық кем және тең таңбаларын қолданып жазуды шамалармен қосу және азайту амалдарын орындауды қайталайсың бірінші тапсырма қайталау тапсырмасы балалар жаңа сабақты бастамас бұрын алдымен өткен сабақтарды қайталап есімізге түсірейік алдыңғы сабақтарда біз заттардың түсіне пішініне қарап ұзындығы мен биіктігіне қарап және салмағына қарап ажыратуды үйренгенбіз заттардың ұзындығын сантиметр дециметрмен өлшегенбіз ал заттардың массасын килограмммен өлшедік бүгінгі сабақта заттарды көлеміне қарай салыстыруды және салыстыру үшін қандай өлшем керектігін үйренеміз сұйық заттардың көлемін қалай өлшеуге болады суретке назар аудар көлемді сумен өлшеп көрейік балалар сендер қалай ойлайсыңдар қай ыдыста су көп ал қайсысында аз дұрыс айтасыңдар үлкен ыдыста су көп ал кіші ыдыста су аз қай ыдыста су көп немесе қай ыдыста су аз екенін қалай анықтауға болады ол үшін көлем өлшем бірлігі литрді пайдаланады екі ыдыстағы суды өлшеу ыдысқа құйып салыстырамыз өлшеу ыдысқа құйғанда қай құтының суы көп екені байқалады кіші құтыдағы судың өлшері 1 литрге тең ал үлкен құтыдағы судың өлшері 3 литрге тең салыстырып көрейік 1 литр кем 3 литрден қаншаға кем дұрыс айтасыңдар 2 литрге кем келесі тапсырмаға назар аударайық бір шелекке қанша литр су сиятын анықтап көрейік құмырада 1 литр су бар қазанда екі литр су бар шелекке бір литрлік мен үш құмыра су құйылды ал екі литрлік қазанмен екі қазан су құйылды сонда шелектің көлемі қанша литр болады қалай ойлайсың оны табу үшін есептің шартын құрып көрейік құмыраның көлемі бір литр қазанның көлемі екі литр шелектің көлемі белгісіз оны табу үшін бір литрден үш құмыраның екі литрден екі қазандағы судың көлемін қосамыз сонда қанша литр болды балалар иә yeah, дұрыс айтасыңдар жеті литр болады жауабы шелектің көлемі жеті литр жарайсыңдар балалар енді балалар сауда дүкеніне барып сауда жасайық азық түлік сатып алып бірінші себетке орналастырайық қалған азық түлікті екінші себетке орналастырайық себеттегі азық түліктің көлемдерін салыстырайық балалар себеттердің сыйымдылығы қандай оны қалай анықтауға болады иә балалар себеттің сыйымдылығы әртүрлі бірінші себеттің сыйымдылығы екіншісінен кіші себебі оған аз зат сияды бірінші себетте 4 литр және 1 кг азық-түлік бар. Ал екінші себетте 7 литр және 3 кг азық-түлік бар. Енді балалар, салыстыру белгілерін пайдаланып, санды теңсіздіктер құрайық. Енді өз жауабыңды тексер. 4 литр кем 4 литр мен 3 литрдің қосынсынан. 1 кг кем 2 кг мен 1 кг-ның қосынсынан сенде де дәл осылай шықты деген ойдамын жарайсыңдар балалар тамаша келесі тапсырмаға назар аударамыз шығарып көр бір аквариумға 20 литр ал екіншісіне 30 литр су сияды қай аквариумдағы судың көлемі артық қаншаға артық санды теңсіздік құрастыр сен неше теңсіздік құрастыра аласың ойланып көр жиырма литр кем отыз литрден отыз литр артық жиырма литрден демек қай аквариумдағы су артық екен қанша литрге артық отыз литр азайту жиырма литр тең он литр дұрыс айтасыңдар бірінші аквариумдағы судың көлемі он литрге артық қанша литрге артық екенін қалай анықтауға болады иә yeah үлкен саннан кіші санда азайту арқылы нешеге артық екенін немесе нешеге кем екенін анықтауға болады бәрекелді жарайсыңдар балалар балалар мына қағиданы естеріңнен шығармаңдар заттың қаншаға артық немесе кем екенін анықтау үшін әрдайым үлкен саннан кіші санды азайтамыз жақсы балалар екі есеп бойынша неше теңсіздік құрастырдық дұрыс екі санды теңсіздік құрастырдық тамаша келесі тапсырма орындап көр тапсырмасы өлшеу нәтижелерінің арасында қандай белгі қоюға болатынын анықта қанша санды теңсіздік құрастыруға болады ойлан ал енді өз жауабыңды тексер 11 литр кем 12 литрден нешеге кем дұрыс 1 литрге кем оны қалай анықтадық иә yeah. үлкен саннан кіші санды азайту арқылы білдік яғни 12 литр азайту 11 литр тең бір литр демек бір литрге кем екенін таптық тамаша балалар енді өз бетіңше салыстыру тапсырмаларын орындап көр сәттілік енді өз жауабыңды тексер берілген санды теңсіздіктерге кері теңсіздіктер құрастыра алдың ба қанекей бірге тексерейік 12 литр кем 15 литрден 15 литр артық 12 литрден 40 литр артық 30 литрден 30 литр кем 40 литрден 4 литр кем 9 литрден 9 литр артық 4 литрден 13 литр артық 11 литрден 11 литр кем 13 литрден 50 литр кем 80 литрден 80 литр артық 50 литрден 60 литр тең алпыс литрге жарайсыңдар балалар осы құрастырған кері теңсіздіктердің қаншаға артық немесе кем екенін өзің шығар міне бүгінгі сабағымызда осымен аяқталды өздеріңді берілген смайликтер арқылы бағаласаңдар болады барлығын жақсы түсінген болсаң бірінші смайликті яғни жарайсың әлі де толық түсінбеген болып сұрақтарың болса екінші смайликті мүлдем түсінбеген жағдайда үшінші смайлик арқылы өз өзіңді бағала түсінбеген оқушыларға видеоны қайта көруді ұсынамын сау болыңдар балалар